Қайырлы күн, құрметті вебинарға қатысушылар! Сіздермен қайта қауышқаныма қуаныштымын. Біздің вебинарлар легіне жаңадан қосылып жатқан қатысушыларға өзімді қайта таныстырып өтейін. Аты жөнім Махадиева Әсел. Астана қаласы Асыл Мирас аутизм орталығының оқыту дағдыларын дамыту бағдарламасының клиникалық педагогы болып табыламын. Мен анық көрініп, жақсы естіліп тұрмын ба? Чатқа қосу таңбасын қоюларыңызды сұраймын. Жақсы, қосылғандардың барлығына алғыс білдіремін. Қатысушыларымыз қосылып жатыр. Арасында сұрақтарыңызға жауап беріп отырамын. Чатқа жолдаңыздар. Бүгінгі вебинарымыздың тақырыбы аутистік спектр бұзылысы бар баланың еліктеу дағдысын қалай қалыптастырамыз деп аталады. Жоспар бойынша еліктеу дегеніміз не? Еліктеу дағдысының бала дамуында алатын орны, еліктеу дағдысының түрлеріне, еліктеу дағдысын қалыптастыру жолдары жайында толық мағлұмат береміз. Балалар тумасынан еліктегіш болып келеді. Олар ата-анасының, бауырлары мен әпкелерінің іс-әрекеттерін қайталайды. Мысалы, киім кию үлгісін, жүріс-тұрысын, сөйлеу мәнерін. Оларды мақсатты түрде ешкім үйретпейді. Яғни, бала еліктей отырып үйренеді. Осылайша, өзге адамдардың іс-әрекетіне еліктей отырып, бала қоршаған ортамен қарым-қатынас жасау дағдыларын игере бастайды. Яғни, еліктеу дағдысы бала өміріндегі маңызды дағдылардың бірі деген қорытындыға келеміз. Оған көз жеткізу үшін сіздермен еліктеу дағдысы балада қандай дағдыны меңгертетінін жеке-жеке қарастырайық. Балалар басқа адамдардың бет әлпетіндегі эмоцияға еліктеу арқылы өздері де сол күйді бастан кешеді. Бұл балаларда бір жастан бастап көріне бастайды. Олар басқа бір бала жылап тұрса, өздері де жылап жібереді, немесе анасы күлімсіреп тұрса, қуанып қалады. Біреу көңілсіз, немесе ауырып тұрса, бала да мұңайып қалады. Яғни, өзгелердің эмоцияларына еліктеу арқылы бала қайырымдылыққа, мейірімділікке үйренеді екен. Сондай-ақ, еліктеу дағдысы сөйлеуді дамытады. Балада дүниеге келгеннен дауысқа, дыбыстарға деген реакциялар, яғни еліктеу пайда болады. Бала айналасындағы түрлі дыбыстарға, сөйлеген адамның дауысына назар аударады. Адамдар оған сөйлеген кезде тыңдайды, өз тілінде өлдеп, былдырлап жауап береді. Ересектердің сөзіне еліктеу қабілеті балада өз ана тілін қабылдауына мүмкіндік береді. Яғни, мұнда да балаға сөйлеу бастауды ешкім мақсатты түрде үйретіп жатқан жоқ. Балада алғашқы сөздерді ересектерге еліктеу арқылы қалыптасатынын көрдік. Еліктеу дағдысы балада вербалды емес қарым-қатынас, яғни ым-ишара, дене қозғалысы, дауыстың ырғақтық ерекшеліктері туралы түсінік қалыптастырады. Яғни, кішкентай балалар ересектердің сөйлесу барысында қолданатын ым-ишара, іс-қимылдарына еліктеу арқылы вербалды емес қарым-қатынас белгілерін де меңгереді. Еліктеу дағдысы сондай-ақ балада айналадағы заттардың құрылымын, қалай жұмыс істейтінін түсінуге мүмкіндік береді. Яғни, бала ересектердің заттарды қолданған кезде, оны өзі қайталап көріп, еліктеу арқылы заттардың не үшін керек және оларды қалай пайдалану керек екендігін үйренеді.
Сонымен қатар еліктеу дағдысы адамдардың әңгімелесу кезінде әлеуметтік ережелерді меңгеруге мүмкіндік береді. Мысалы, адамдармен сөйлескенде қандай ара қашықтықта тұру қажет, өзін қалай дұрыстау керек, сөйлеу барысында барынша сыпайылық, ынтымақтастықты сақтай отырып, әңгімелесудің табиғи жолмен жүруіне ықпал жасаймыз. Сонымен қорыта келгенде еліктеу дағдысы өзге адамдармен қарым-қатынас кезінде оның жан дүниесін, жай күйін ұғыну қабілеттілігі оларға жанашырлық білдіруді қалыптастырады. Сондай-ақ баланың сөйлеу тілін дамытуға септігін тигізеді. Вербалды емес, қарым-қатынас орната білуді, заттардың құрылымы мен оларды қалай пайдалану керектігін, сондай-ақ әңгімелесу кезінде әлеуметтік ережелерді сақтауға үйретеді. Көріп отырғанымыздай, бала жоғарыда аталған қабілеттердің барлығына еліктеу арқылы үйренеді. Егер бала еліктеу қабілетіне ие болмаса, ол ортада, әлеуметтік ортада болып жатқан құбылыстарды бақылап, әрекеттерді қайталай алмайды, яғни меңгере алмайды. Ал аутистік спектр бұзылысы бар бала зейінін бір затқа немесе адамға тұрақтандыра алмайды. Сондықтан да бұл балаларға еліктеу арқылы қоршаған ортаны тану өте қиын. Әрі қарай сіздермен еліктеу дағдысын қалыптастыру жолдарын қарастырамыз. Яғни еліктеу дағдысы вербалды және вербалды емес еліктеу дағдысы болып бөлінеді. Вербалды еліктеу деп отырғанымыз сөздерді қайталау болса, ал вербалды емес еліктеу дене тілі, ым-ишара тілі болып табылады. Аутистік спектр бұзылысы бар балаларда вербалды еліктеу дағдысын қалыптастыру үлкен тақырып болғандықтан, келесі вебинарларда сіздермен жеке тоқталатын боламыз. Ал бүгін сіздермен вербалды емес еліктеу дағдысын қалай қалыптастыру керек екендігін жан жақты талқылайтын боламыз. Аутистік спектр бұзылысы бар балаға әлеуметтік ортада болып жатқан әрекеттерді басқару үйрету үшін ең алдымен вербалды емес еліктеу дағдысын қалыптастыру керек. Вербалды емес еліктеуді қалыптастыру заттар арқылы еліктеу, қимылдарға, іс-қимылға арқылы еліктеу, яғни онда ірі және ұсақ моторикалық еліктеу, артикуляциялық моторикалық еліктеуден бастаймыз. Заттар арқылы баланы еліктеуге қалай үйретеміз? Бұны ойын кезінде болуы мүмкін. Бала ойнау барысында кубикті алса, сізде кубикті алып, қасына отыра қалып, қорапшаға немесе себетке салыңыз. Сөйтіп, баланың жауабын бақылап күтіңіз. Егер бала сізге назарын аудармаса, әрекетті қайтадан баяу көрсетуге тырысыңыз. Әрдайым балаға қарама-қарсы көз деңгейінде отырыңыз. Сондай-ақ айналаңыздағы заттармен де кез келген манипуляцияларды жасауға болады. Мысалы, балаңызбен ас үйде болсаңыз, кесені алып, ішуді көрсеттіңіз, аузыңызға апарып. Сондай-ақ қасықпен жей аласыз, яғни тамақ ішкенде етіп еліктеуді үйрете аласыз. Осы кезде маңызды айта кететін нәрсе, үйретуді бір затпен жұмыс істеуден бастау керек. Бала сол бір затпен еліктеуді игергеннен кейін жаңа зат қосыңыз. Сондай-ақ баланы мадақтап отыру керек. Бала әрдайым сәттілікке жету үшін көмек түрлерін де қолданыңыз. Сіздерге түсінікті болу үшін
чатқа бейне көріністі жіберем, тамашалаңыздар, артынан талқылаймыз. Жақсы, видео көріністе ересек адам осылай жаса деп нұсқау беріп, заттармен әрекеттерді көрсетеді. Бұл жерде видеоға мұқият қараған болсаңыз, ересек жартылай физикалық көмек түрін қолданды. Сіз балаңызға осы жағдайға байланысты басқа көмек түрін қолдана аласыз. Бала сәйкесінше сіздің әрекетіңізді қайталау қажет. Мысалға, ересек осылай жаса деп, шашын тарайды, машинаны жүргізді, кесені аузына апарды. Бала да ересектің әрекетіне сәйкес, шашын тарады, машинаны жүргізді, кесені аузына апарды. Салдарында біз баланы бес бер деп мадақтадық. Ынталандыруды да сіз үй жағдайында балаңыз жақсы көретін тағам түрін, немесе жақсы көретін сүйікті ойыншығын, немесе әлеуметтік мадақтауды қолдансаңыз болады. Сіздерге бейне көріністе біздің орталықта баланы оқыту барысында өткізілетін жаттығуларды көрсеттік. Біз үстел үстінде жасады екен деп, оны сізде үстел үстінде жасауға міндеттемесіз. Заттарды қолдана отырып, ойын барысында, таңғы ас кезінде, яғни болмаса жуынатын бөлмеде, және тағы басқа күнделікті үй жағдайында табиғи ортада үйретсеңіз болады. Келесі дағды отырып немесе стул үстінде ірі моторикалық қимылды қалыптастыру. Ірі моторика ол дененің, қолдың, аяқтың қозғалысы, яғни адамның кез келген физикалық белсенділігі. Ірі моторикамен жұмыс істеу нәтижесінде буын, бұлшық ет қатайып, қолымыз ұсақ моторикаға дайын болады. Егер балада ірі моториканы дамытса, бала, яғни қасық, қарындаш, қалам ұстауға үйренеді екен. Ал үстел үстінде келесідей іс-қимылдарды, қозғалыстарды көрсетуіңізге болады. Яғни қолыңызды иығыңызға қойыңыз, құлақтарыңызды қолыңызбен жабыңыз, үстелдің үстінде тарсылдатып көрсетіңіз, қолдарыңызды шапалақтау, тағы да басқа іс-қимылдар. Тағы да айта кетейін, сіз оны үстел үстінде жасауға міндеттемесіз. Жерде отырып, немесе баланың үйдегі ойын алаңында жасауға болады. Сіздерге түсінікті болу үшін ірі моторикалық қимылдарға сілтеме жіберемін. Тамашалаңыздар. Ірі моторикалық еліктеу арқылы дамытудың мысалын бейне көріністен тамашаладыңыздар.
яғни ересек осылай жаса деп қолдарын жоғары көтерді, қолдарымен шапалақ соқты, үстелдің үстінде тарсылдатты. Бала сәйкесінше ересек адамның іс-қимылына қолдарын жоғары көтерді, шапалақ соқты, қолдарымен үстелдің үстінде тарсылдатты. Салдарында біз баланы әлеуметтік түрде бағалап, ескер деп мадақтадық. Құрметті қатысушылар, сондай-ақ уақытылы көмек беруді ұмытпаңыздар. Еске сала кетейін, бұл көмек түрлері толық физикалық, жартылай физикалық көмек болып, ауызша, яғни вербалды түрде болып табылады. Бала отырып еліктеуді меңгергеннен кейін ірі моторикалық еліктеуді түрегеп тұрып қалыптастыруға өтеміз. Бұл еліктеуді серуен кезінде жасауға болады. Сіз, яғни, ойын жағдайын туындатасыз. Ойын тым ұзаққа созылып, баланы жалықтырмау үшін үш жаттығудан бастасаңыз болады. Яғни, үш жаттығу алсаңыз жеткілікті. Егер бала секіре алмайтын болса, бір таяқты алып, оны баланың алдына кедергі ретінде қолдануға болады. Бірақ ең алдымен өзіңіз секіріп көрсетуіңіз қажет. Ал бала сіздің қимылыңызды қайталауы тиіс. Мысалы, келесідей қимылдарды алуға болады. Бір аяғын көтеру, отырып тұру, секіру, немесе орнында тұрып жүгіру. Сіздерге видео көрінісін сілтемесін жіберемін. Тамашалаңыздар. Жақсы, сіздер ірі моториканы түрегеп тұрып қалыптастыру дағдысының бейне көрінісін тамашаладыңыздар. Ересек осылай жаса деп, бір аяғын жоғары көтерді, аяқтарын топылдатты, бір орында тұрып секірді. Бала ересектің іс-әрекетіне сәйкесінше жауап қайтарды, бір аяғын жоғары көтерді, аяқтарын топылдатты, орнында тұрып секірді. Салдарында баланы бес бер деп мадақтадық. Яғни қажет болған жағдайда көмек беруді естен шығармаңыздар. Егер бала ірі моторикалық қимылды мүлдем жасай алмайтын болса, бірден толық физикалық көмек көрсетіңіз. Мысалы, балаға бір орында тұрып, аяғын топылдатуды үйретіп жатырсыз. Үйде сізден басқа ересек адам болса, көмек берсін. Сіз балаға мен сияқты жаса деп нұсқауды бересіз, аяқтарыңызды топылдатасыз. Сіздің көмекшіңіз баланың артына тұрып, аяқтарын көтеріп, бүгуге көмек береді. Сонда балада қимылды өзі жасап жатқандай жағдай туғызасыз. Бірден жарайсың деп мадақтайсыз. Осы кезде яғни балада өзіне деген сенімділігі артады. Келесіде бала жаттығуды өзі жасауға талпынады. Осылайша көмекті азайта отырып, баланы жетістікке жеткіземіз. Аутистік спектр бұзылысы бар балаларда ұсақ моторикалық қимылдар арқылы еліктеуді дамыту өте маңызды. Себебі баланың жүйке жүйесімен көру, зейін, ес қабылдаумен байланысты.
Дәл осы мақсатта баланың тілін дамыту үшін ұсақ моторикасын еліктеу арқылы дамыту міндетті. Ұсақ моториканы қайталау арқылы дамытуға арналған жаттығулар өте көп. Оларға ермексазды илеу, моншақтарды жіпке түзу, киім қысқышты алсаңыздар да болады. Сондай-ақ ойын түрінде саусақ жаттығуын қолдануыңызға болады. Көріп отырғандарыңызды назар аударайық. Сәбіз салаты саусақ жаттығуы. Сәбізді алып тазалаймыз, үпкішпен үгіп майдалаймыз. Тұзды сеуіп дәмдейміз, міне дайын нәр тағам дәруменге байыған деп, сіз тақпақты айта отырып, саусақпен қимылды көрсетесіз. Бала өз кезегінде қайталайды. Сонымен қатар, бұл жерде сіздің эмоцияларыңыз да өте маңызды. Үнемі күлімсіреп, баланы көтермелеп отырғаныңыз абзал. Чатқа сілтеме жіберемін ұсақ моторикалық қимылдарды еліктеуге. Тамашалаңыздар, артынан талқылаймыз. Жақсы, ұсақ моторикалық еліктеу арқылы дамытудың мысалын бейне көріністен тамашаладыңыздар. Ересек осылай жаса деп, ермек сазды үстел үстінде жүргізді, қолмен жесттік қимыл көрсетті, сұқ саусақтарын бір-біріне біріктірді. Бала ересектің іс-әрекетіне сәйкес жауап қайтарды, ермек сазды үстел үстінде жүргізді, қолмен жесті қимыл көрсетті, сұқ саусақтарын бір-біріне біріктірді. Сәйкесінше біз баланы бес бер деп мадақтадық. Дегенмен бала үнемі сіз айтқан жаңағы еліктеуді, жаттығуды қайталай бермеу мүмкін. Осы орайда көмектесу қажет. Егер бала ұсақ моторика қимылдарын қайталай алмаса, толық физикалық, жартылай физикалық көмек көрсетеді. Алайда аутистік спектр бұзылысы бар балалар көмекке тез үйреніп, соған тез тәуелді болып қалатынын естен шығармау қажет. Сол себепті көмекті мейлінше сирек уақытылы қолдануымыз қажет. Баланың дамуында маңызды орын алатын келесі еліктеу дағдысы ол артикуляциялық еліктеу. Артикуляциялық моторика бұл сөйлеу аппараты мүшелерінің, яғни тіл, жақ, ерін, таңдайдың қимыл қозғалысы. Тіл бұлшықеттерінің әлсіздігі, жақтың әлсіз болуы, еріннің аз қимылдауы дұрыс дыбысталмауға әкеледі. Дыбысталуды дұрыс қалыптастыру керек. Ол үшін ең алдымен артикуляциялық еліктеуді дамыту қажет. Бұл жағдайда артикуляциялық жаттығуларды жасауға болады. Артикуляциялық жағдайды жаттығуларды орындау кезде ол баладан көп энергия жұмсауды талап етеді. Сондықтан жаттығуды таңдаған кезде белгілі бір жүйелілік пен реттілік сақталуы тиіс. Яғни қарапайымнан күрделіге қарай өтеміз. Өйткені жаттығуды орындау кезінде баланы жалықтырып алмауыңыз қажет. Сондай-ақ осы орайда эмоционалдық күйіңізде аса маңызды.
Бұл үшін ойынды баланың негізгі іс-әрекеті ретінде пайдалану керек. Және де қызықты болу үшін әртүрлі суреттер, ойыншықтар, ертегі кейіпкерлерін пайдалансаңыз болады. Келесі бейне видео көріністі чатқа жіберемін. Тамашалаңыздар. Артынша талқылаймыз. Жақсы, бейне көріністе артикуляциялық моториканы еліктеу арқылы қалай дұрыс жүргізілетінін көрдіңіздер. Ересек осылай жаса деп аузын кең ашты. Тілді ауыз қуысынан шығарды. Еріндерін алдыға түтікше ретінде жасап созды. Бала ересектің іс-әрекетіне жауап қайтарды. Аузын кең ашты. Тілін ауыз қуысынан шығарды. Еріндерін алдыға түтікше жасап созды. Салдарында біз баланы мадақтадық, я бес бер деп. Сіздер де баланың өзін ынталандыратын затын алыңыздар. Яғни ол жерде тек қана әлеуметтік бағалау ғана емес, баланың сүйікті ойыншығы немесе тәттісі, дәмдісі болуы мүмкін. Мысалы, артикуляциялық жаттығуларды жаңа ойын түрінде өткізген жөн деп айттық. Бұл жерде қауырсынды іру немесе сабын көпіршіктерін ойын түрінде алсаңыз, үрлеп ойнатсаңыз болады. Бұл жағдайда біріншіден баланың демін дамытсақ, екіншіден үрлеу кезінде баланың еріндері автоматты түрде алдыға созылады. Осылайша артикуляциялық моториканы дамытамыз. Сондай-ақ баланың үстіңгі еріне бал немесе тосап сияқты тәттіні жағып қоюымызға болады. Ол ернін жалау арқылы ерін бұлшық еттерін дамытады. Сондай-ақ егер де балаңыз музыканы жақсы көретін болса, әр түрлі мысалы ұйықтар кезде жатардың алдында әр түрлі дыбыстары бар артикуляциялық жаттығуларды алыңыз. Ол мысалға пойыздың жүрісі болуы мүмкін, иә, ту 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 деп, немесе аттың жүрісі мүмкін деген сияқты осы жаттығуларды қолдансаңыз дұрыс. Сонымен біз сіздермен заттар арқылы, яғни заттарды қолдана отырып, ұсақ ірі моторикалық еліктеу, артикуляциялық моториканы дамыту жайында сөз қозғадық. Дұрыс жасалу жолдарын бейне көріністер арқылы ұсындық. Сұрақтарыңыз болса, чатқа жолдаңыздар. Уақыттың шектеулігіне байланысты келесі сұраққа өтейін. Аталған дағдыларды қалыптастыру бұл ұзақ жүретін процесс. Сондықтан құрметті қатысушылар шыдамдылық танытуға тура келеді. Егер сіз мақсатты түрде күн сайын баламен жұмыс жасайтын болсаңыз, міндетті түрде нәтижеге қол жеткізесіз. Әрине, барлығы баланың даму деңгейіне де тікелей байланысты. Ал егер де бала осы дағдыларды меңгеріп алса, яғни артикуляциялық, заттармен еліктеу,
ұсақ және ірі моториканы игергеннен кейін күрделенген еліктеу дағдысына көшуге болады. Яғни вербалды емес еліктеу дағдысын дамытуды ары қарай жетілдіреміз. Мен сіздерге күрделенген жаттығулар легін ұсынамын. Олар реттілікті сақтай отырып қимылдарға еліктеу, интенсивті әрекеттерге еліктеу, моторлық әрекетті қайталау санын имитациялау, яғни еліктеу. Моторлық қимылдарды санай отырып еліктейміз. Қимылдарды кезектестіре отырып еліктеудің сіздерге сілтемесін жіберемін. Тамашалаңыздар. Яғни бұл бірінен соң бірі жасалатын әрекеттер тізбегі болып табылады. Жақсы. Алдымен бала жасай алатын, бұрын меңгерген қимылдарды алыңыз. Екі қимылдан ғана тұратын тізбектен бастағаныңыз дұрыс. Алдымен сіз тізбекті көрсетесіз, бала бақылап тұрады, сосын қайталайды. Бұл жерде де қажет болса көмек беріп жіберіңіз. Ересек осылай жаса деп, иықтарын қолдарын иыққа тигізді, үстел үстінде тарсылдатты және де қолдарын шапалақтады. Бала ересектің іс-қимылына сәйкес иыққа қолдарын тигізді, үстел үстінде қолдарын тарсылдатып, қолдарын шапалақтады. Яғни біз баланы мадақтадық. Келесі күрделі еліктеу ол қимылдарға интенсивті түрде еліктеу болып табылады. Сілтеме арқылы жүріп, видео көріністі тамашалаңыздар. Яғни бұл жерде қимылды қандай күшпен орындайтынын білдіреді. Жақсы. Бұл бейне көріністе ересек қимылды жай және қатты орындағанын көрдіңіздер. Яғни осылай жаса деп нұсқау беріп, қолдармен жай қатты шапалақ соқты, үстел үстінде қолдарын жай қатты тарсылдатты. Бала ересектің әрекетіне сәйкес қолдармен жай қатты шапалақ соқты, үстел үстінде қолдарын жай қатты тарсылдатты. Салдарында біз баланы әлеуметтік бағаладық, 5 бердік. Яғни келесі бізде моторлық қимылдарды санай отырып еліктеу. Чатқа сілтеме жіберемін. Тамашалаңыздар.
Жақсы, моторлық қимылда санай отырып еліктеу дегеніміз бала сіздің жасаған қимылдарыңызды санап санын қайталау тиіс. Мысалы, бұл стөл үстінде соғу, мысалы, тарсылдату, ксилофонды соғу немесе барабан болуы мүмкін. Сіз ксилофонды 1, 3, 2 рет ұрсаңыз, бала дәл солай қайталауы қажет. Сонымен, құрметті қатысушылар, бүгінгі аутистік спектр бұзылысы бар баланың еліктеу дағдысын қалыптастыруға арналған вебинарымызды бірнеше ұсыныстармен қорытындыласам. Бірінші, қарапайымнан күрделіге өту принципін ұстану қажет. Еліктеу дағдысын қалыптастыруды күрделенген тапсырмадан емес, қарапайым заттармен еліктеуден, яғни балаға оңай заттан бастау қажет. Егер сіз балаға орындай алмайтын, болмаса түсініксіз тапсырма берсеңіз, бала жағымсыз мінез құлық көрсететіні анық. Сол үшін қарапайым тапсырмадан бастаңыз. Түрлі заттарды қолдану. Егер сіз баламен заттар арқылы еліктеу дағдысын бір ойыншық түрмен қалыптастырсаңыз, бала дағдыланғаннан кейін басқа заттарды қосуға болады, яғни алмастырамыз. Бұл өз кезегінде баланы жалпылауға үйретеді. Сондай-ақ көмек түрлерін қолданыңыз. Баланы сәттілікке жеткізу үшін көмек көрсетіп отырыңыз. Алайда, аутистік спектр бұзылысы бар балалар көмекке тез үйреніп алады. Соған тез тәуелді болып қалатынын естен шығармау қажет. Сол себепті көмекті уақытылы азайтып отырамыз. Нұсқауды түрліше жеткізу. Осылай жаса деген нұсқауды балаға үйретіп жатырсыз. Бала бұл нұсқауды түсінді. Яғни осы кезде келесі нұсқаулықтарды қосуға болады. Қайтала, мен сияқты жаса деп. Әрбір қалыптасқан, меңгерген дағдыға жаңа дағды қосыңыз. Егер бала қолын шапалақтауды үйреніп алса, жаңа дағды қосыңыз. Бұл қолын көтеру болуы мүмкін, немесе қолдарын тарсылдату, шапалақ соғу деген сияқты. Сонымен, құрметті вебинарға қатысушылар, аутистік спектр бұзылысы бар балаларда еліктеу дағдысын қалыптастыру жайында сіздерге жан-жақты мағлұмат берілді. Сұрақтарыңыз болса, жауап беруге дайынмын. Сұрақтарыңызды чатқа жіберсеңіздер болады. Жақсы, сұрақ келіп түскен жоқ. Бүгінгі вебинарды осымен аяқтаймыз. Сұрақ жоқ, рахмет деп жатыр. Жақсы, сіздерге де рахмет тыңдағандарыңыз үшін. Назарларыңызға рахмет. Келесі вебинарда жолыққанша сау болыңыздар.